Әлде қайда оңай жолы бар, Алауша. Әрқайсымыз бір-бір бауырсақтан алайық. Бірақ тәрелкеде бауырсақ қалып қалды ғой. Онда тағы бір-бірден аламыз. О! Тәрелкеде тағы 2 бауырсақ қалды. Ал біз бесеуміз. Енді қалай боламыз? Ха? Таптым! Бұл 2 бауырсақты атамызға қалдырайық. Сонда әрқайсымызда 2 бауырсақтан болады. 5 тәй-тәйді көріңіздер. Сүйікті сериалыңызға жазылып, қоңырауды басыңыз. Жаңа бөлімдерді жіберіп алмау үшін.